Selamünaleyküm, kıymetli studentler. Bugün biz teknolojik makineler ve jabdıklar mamandığı studentlerine arnalatın elektrotehnika ve elektrojetek pәнінен zertxanalık jumıs ötpekpiz. Yani sizlermen energetikalık jüyeler kafedrasının okutuşu Magауымбек Болат Куатбекович. Бүгінгі біздің зертханалық жұмысымыз ең бірінші кіріспе болып табылады. Яғни электротехника курсы бойынша зертханалық тәжірибелерді орындау үшін Electronic Workbench программалық қамтамасыз етудің тәжірибелік қолдануға әдістемелік нұсқаулар беріп отырмыз. Енді технологиялық машиналар бізде, сіздер білесіздер, сіздерге электротехника маман пәні керек. Неге десеңіз, сіздер де болашақ инженерсіздер, бакалавр. Сондықтан біз бакалавр дәрежесіндегі сіздерді электротехникамен және электржетекпен түсіндіреміз. Неге электротехниканы қазір тоқталамыз, а электропривод дейміз орысша айтқанда электржетек. Сіздер машиностроение факультетіндегі өздеріңіздің мамандықтарыңызға байланысты әр түрлі детальдармен, материалдармен, электрмен жұмыс істейтін станоктармен, машиналармен әр түрлі бұрғылар, енді сіздердің мамандықтарыңыз бойынша істелінетін электр жетектеріне тоқталамыз. Сондықтан сабағымызды жалғастырайық. Енді тақырыбымызды айттық. Бүгінгі тақырыптың мақсаты электр сұлбаларын модельдеу техникасын зерттеу және өлшеу арқылы электр шамаларына талдау жасау. Енді АВМ электр схемаларын жасау техникасы жалпы мәліметіне келетін болсақ, әр түрлі қиын электр схемаларын модельдеуге мүмкіндік береді. Не, бұл жалпы бүгінгі зертханалық жұмыс бізде бұрындары мысалы үшін стендте жұмыс істейтін біз. Қазір де стендтер бар, бірақ стендтердің қазір моделированный түрі, модельдеу арқылы жасалған, біз программа арқылы істелінеміз. Мысалы үшін автокад, сіздер де оқисыздар, сосын компасты оқисыздар да, теріп жүрсіз атын. Ол жерде де мысалы үшін біз модельдеп сызып, кеспелерін келтіріп, содан кейін барып көз жеткізе аламыз. Бұл жерде де солай. Модель электротехниканы модельдеу арқылы, workbench программасы арқылы схемаларды, тізбектерді қосып, алып, қандай жерде қысқа тұйықталу болды, я болмаса қандай жерде резистор бола ма, реостат бола ма, мүмкін амперметріміз бола ма, мүмкін вольтметріміз бола ма, шамадан көп көрсету мүмкін, шамадан аз көрсету мүмкін деген сияқты схемаларды қарастырамыз. Схемаға сәйкес программаның жұмыс терезесінде компоненттер кітапханасынан қажетті электр тізбектердің элементтері алынады. Электр тізбегін модельдеу программаның жұмыс терезесінде орындалады. Ол мынау сіздерде міне. Яғни осы пиктограммалар міне, мынаның бәрін сіздер оқып келесіздер, қазір танысамыз. Және бұл бізге керек жұмыс істеу кезінде. Жоғары қатарда жұмыс терезесінің меню орналасқан, жаңа мен сіздерге айтып кеттім. Төменде ыстық клавишалар, горячий клавишалар функциясын орындайтын командалар қатарында орналасқан. Әрі қарай электр тізбектерді модельдеу үшін қажетті түрлі элементтер бар, пиктограммалар орналасқан. Пиктограммалар мынау бізде міне. Осылардың ішінен біз тізбектерді аламыз. Жұмыс терезесінің оң жақ жоғарғы бұрышында электр схемасының жұмысын жүргізіп тоқтататын сөндіргіш орналасқан мінінаны осы арқылы сөндіргіш арқылы сіздер іске қоса аласыздар. Сөндіргіштің төменгі жағында дер кезінде жұмысты тоқтата тұратын пауза дейді, жаңа астынан байқадыңыздар, клавишасы орналасқан. Электр схемаралы модельдеу терезесі пиктограмма қатарынан сызықша арқылы бөлінген. Элементтерді орналастыру үшін тышқан курсорын сәйкесінше пиктограммаға апарып, тышқанның сол жақ кнопкасын бір рет басамыз. Осыдан кейін берілген пиктограммадағы барлық элементтердің бейнелері көрсетілген терезе ашылады. Яғни жаңа пиктограмманы басқан кезде біздің тізбектер шығады. Таңдалған элемент тышқанның сол жақ кнопкасын басу арқылы жұмыс терезесіне алынып шығарылады. Элемент қызыл түспен бөлініп, өзінің активті күйде екенін көрсетеді. Элементке апарып тышқанның сол жағын екі рет басу диалогты терезесі ашады. Ол тізбекке қажетті параметрлерді орнатуға мүмкіндік береді. Элементтерді орналастырғаннан кейін оларды бір-бірімен жалғаймыз. Ол үшін тышқанның курсорын элементтің шетіне апарып сол жақ кнопкасына басамыз. Яғни ол кезде қара нүкте пайда болады екеуін басқан кезде.
элементтин шетине апарамыз да тагы да кара нүктө пайда болгондо кнопканы жиберет дейт. Яны кошулуш орундалды деп эсептелет. Яны эки кара нүктө кошулган кезде ул кошулат. Кошулушту айыруу немесе керек эмес элементти өчүрүү кажет болсо, сол элементтин үстүнө тышкан курсорун апарып сол жагын бир ирет басат да клавиатурадагы делетип клавишасын басады. Шыны менен өчүрүү кажет пе деген диалогту терезе чыгады. Макулданган жооп элементти өчүрөт. Тер жооп өзгерсиз калдырат. Электр схемаларынын элементтерин курайтын пиктограммалар саны 14, яны компоненттер китапканасы келесі бөлүмдөрдөн турады. Яны бул жерде мен карап өтсөңүздөр, бир нече пиктограммалар мен 14 пиктограмма бар. Пиктограммалардын ичинде мен биринчи дейт, көздөр, яны EVM программасындагы барлык көздөр идеал түрдө көрсөтүлгөн. Basic дейдем, сызык жана сызык эмес элементтер, диод дейт, диодду билебиз, транзистор дейт, уксас микросхемалар дейт, аналог дейт, аралас типти микросхемалар менен санды микросхемалар, кыйсынды сандар микросхемалар, санды микросхемалар, индикатордун курулгулар, кыйсынды эсептөө курулгулары, аралас типти компоненттер, электр схемаларын талдап жасауга мүмкүндүк беретин курулгулар бөлүмү. Ягъни мен 14 пиктограммадан турат. Ар карай электр схемаларын моделдөөгө кажет болотун пиктограмма менен оган жататын элементтер келтирилет. Мен агылсынча жазылган сорус микрофараддан киловольтка дейин параметрлердин номиналдуу үчүн бере алат коректендирүү көздөрү дейт. Яны турактуу кернөө көзү керек болсо бизде лабораториялык жумушта мен мындан аламыз 12 вольтка. Яны мынау кернөөдүн көзү, турактуу кернөө көзү болуп табылат. Ал эгенде айнымалы кернөө көздөрүн алатын болсоңуз, мен караңыздар белгиленүү кандай. Номиналдык кернөө өлчөмүнөн башка жийилик менен баштапкы буруш фазасы берилет. Жерлештирүү билебиз э, нөлдүк кернөө менен потенциалдарды эсептөөгө кажет. Сиздер физикадан окуп келип отурсуздар бизге. Basic сызыкты жана сызыкты эмес элементтер. Кийин одан кийинки резистор, яны кедерги болуп табылат. Конденсатор бизде сыйымдылык менен белгиленүүн караңыздар калай. Индуктивті катушка, кілт, оның тұйықталу мен ажыратылу клавиатураның пробел клавишасы арқылы орындалады. Индикатор, ішкі кедергі мен кернеу берілгендерін өзгертетін өлшеуіш құралдар. Индикатордың ішінде міні вольтметр, амперметр, қыздыру шамдары. Вольтметр электр тізбегін параллель жалғанатын, едәуір ішкі кедергісі бар өлшеуіш құрал. Амперметр минималды ішкі кедергісі бар электр тізбегіне тизбекти жалгынатын өлчөүш курал. Ал кыздыруу шамы максималдык кубат менен жана максималдык кернөө менен сипатталат. Максималдык кернөө менен асатын кернөөдү берген кезде шам жанып кетет. Муну билебиз. Жалпы мен осы пиктограммаларда осуларды колдонобуз. Бүгүнкү биринчи жумушта. Энди электрлик шаманы өлчөө адистемеси. Яны биз аны тек гана сызбаларда алмайбыз, аны биз өлчөөбүз керек. Ол үшін өлшеу дегеніміз тура және жанама болып бөлінеді. Тура өлшеу кезінде іздеген мән ретінде өлшеу құралының көрсеткішін аламыз. Жанама өлшеу кезінде физикалық шаманың белгісіз мәні тура өлшеумен табылған мән мен белгісіз мәннің арасындағы физикалық тәуелділік арқылы табады. Мысалы, R резистордың кедергісін U кернеуімен токты пайдаланып Ом заңымен табылады. Яғни кернеудің токқа қатынасы болып табылады. Өлшөө куралдарын тизбекке кошуу жумуш режиминин ток, кернөө жана параметрлердин нактуу өзгөрүүнө келет. Электронник вольтметр программасында өлчөөш куралдар идеалды болот, яны амперметрлердин кедергисин нөлгө тең, ал вольтметрдик чексиз үлкөн болот. Мен А суретинде көрсөтүлгөн өлчөө куралдарын кошуу схемалары. Байкадыңыздарбы? Тизбек элементинде токтун немесе кернеудүн өлчөмдөрү аркылуу кубатты оңой аныктоого болот. Мына караңыздар, кубатты биз калай аныктайбыз, ягъни кернеу менен токтун көбүнтүсүнө тең болот. Ал айнымалы ток тизбегинде активдик кубат кернеу менен токко гана эмес, алардын фазалык аутпутуна тәуелдүү болот. Ол дегенибиз мына кернеу менен токтун жана косинусктун көбүнтүсүнө тең. Энди бүгүнкү жумуштун мазмуну берилген зертханалык жумуштун материалдарын бекитүү үчүн студент окутуучу берген жана туура айнымалы токтун электр схемаларын жыйнайды. Жанагы пиктограммалар менен жумуш иштейбиз калай.
Экинчи элементтер менен алардын номиналдык шамаларын жана таңдалган элементтерди түшүндүрүү кажет. Келеси, биринчи зертханалык жумуш бизде сондай кыйын деп айта алмайбыз. Электрөчүш куралдардын колдонуу саласы кандай деген бакалоо суроолоруна жооп беребиз. Туура жана өлчөө жана жанама өлчөөдүн айырмашылыгы кандай? Жалпы туура жана өлчөө жана жанама өлчөө дегенде электроэнергетика, электротехника пәнинин ар ким ар кылып түшүнүп жатат. Сондуктан туура өлчөөдүн эмне экенин, жанама өлчөөдүн эмне экенин билетин буласыздар. Өлчөөч куралдарды таңдоодагы коюлатын талаптарга токтолабыз. Амперметр менен вольтметр жалгау схемаларын саламыз. Амперметр менен вольтметрди пайдаланып тизбектин кедергисин калай өлчөөгө болот. Мына осунун сызбасын сызамыз, яны амперметр жалгаймыз, вольтметр жалгаймыз. Сосын кандай да бир тизбектин кедергисин калай өлчөөгө болот. Ток менен кубаттын мандерин пайдаланып тизбектин кедергисин жанама өлчөө менен калай эсептөөгө болот. Бул да жаңага окшош. Келеси вольтметрди жүктөмө менен тизбекти жалгаса, тизбектеги ток калай өзгөрөт дейт. Мен бул жалпы осу бакылоо суроолорунда айтылган маалыматтардын баары осу жерде бар. Сиздер ошол жерден карайсыздар, мукият окуңуздар. Сосын бир айта кететиним, азыр мынау ар кимдин үйүндө компьютерлери бар, я, ноутбуктарыңыз бар. Сондуктан Workbench менен программасын көчүрүп алууларыңызга болот. Google'га, Яндекс'ке жазып. Тек бул жерде бир айта кететин нерсе, Workbench программасынын галочкасы мына. Workbench'ин мындай программалары өтө көп, бирок азыр мен сиздерге айта кетейин. Мына Electronics Workbench деген осындай көк жолак менен берилген, мына жерин караңыздар. Лайнын өзүнүн таңбасы бар. Осындай значогу бар, Workbench программасын көчүрүп аласыздар. Бул программаны көчүрүп алганда эч кандай код немесе кандай да бир пароль сурап жазып керек эмес. Тек көчүрүп алып, өзүңүздүн компьютерге орнотуп жумуш иштей бересиздер. Ал келеси жолу сабак зертханалык жумушту коргоо барысында сиз дайын отурасыз. Яны не істеу керек екен біліп отырасыз. Және қиындықтар тумайды. Ал бұлай университетте әрине бізде компьютерлерде барлығы бар, орнатылған. Но сіздердің жұмыстарыңызды жеңілдету үшін үйде жұмыс деген қолайды болады. Енді сіздерге бір жерде айта кететін резистор дегенді біз білеміз, иә? Резистордун кедерги экенин билебиз, резистор канча шамага дейин жететинин билип келүүлөрүңүзгө болот, кошумча дайындалып. Жерлештирүү, нөлдүк кернөө менен деген эмне, нейтраль деген эмне, сонун тууралуу билип келүүлөрүңүзгө болот. Сосын конденсатор. Конденсатор эмне үчүн керек? Жалпы электротехника сабагында. Одан кийин мына турактуу кернөө көздөрү менен айнымалуу кернөө көздөрү бар го. Сол кездеги булардын айырмашылыгы эмне? Мисалы үчүн турактуу кернөө көз тек турактуу токту беретин болсо, айнымалуу кернөө көздөр айнымалуу токту беретин биз билебиз. Бирок жалпы булардын жумуш иштөө кезинде айырмашылыктар бар го. Кернөөндө, токта, кедергисинде. Сол тууралуу айтып берүүлөрүңүзгө болот. Сосын мисал үчүн вольтметрди электр тизбегине тек кана параллель жалгаймыз дейт. Неге? Неге аны тизбекти жалгамаска? А амперметр келесе тек кана тизбекти гана жалганат дейт. Параллель неге жалгамаска? Сол тууралуу билүүлөрүңүзгө болот. Одан кийинки алдыңкы зертханалык жумуштарда биз карастырабыз, кілт бизге эмне үчүн керек жалпы? Индуктивдик катушканы билип келиңиздер. Тек кана мына жердеги бар маалыматтарды окуп кана коймай, ар кайсына аныктама бере билүү керек. Индуктивдик катушка дегенибиз эмне? Индуктивден башка катушкалар көп го, но эмне бул индуктивдик катушка колдонот? Сол туура сосун мына жерде энди сиздер агылышынча жакшы түшүнөсүздөр деп ойлоймун. Бул жерде эч кандай кыйындык жок. Барлыгын түшүнүүгө болот. Жалпы осу менен сабагыбыз аякталды.
Назар коюп тыңдагандарыңызга рахмат. Сау болуңуздар.